тіл мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған бүгінгі жиынның маңызы ерек. Мемлекеттік тілдің мерейін үстем етудің түрлі қыр-сырымен көршілес республикалармен арақатынаста татулықты ту еткен қазақ елінің дархандығы тағы да сөз болуда. Бауырлас елдердің достастығы жайындағы мәселені оқытудың студенті Жансая да қолдайды. Бойжеткен көп тіл білу бүгінгі заманның талабы дейді. Бізге тілге байланысты әртүрлі қосымша жаңағы сабақтар жүргізіледі. Яғни ағылшын және орыс тіліне сонымен қатар былтыр қытай тілінде бізде арнайы кружоктар ашылған еді. Соған байланысты мысалы тілден ағылшын тілінен білмей жүргендерге басынан бастап үйретілетін кружоктар ашылған. Әрине бұл студенттер үшін үлкен қуаныш. Алдағы уақытта олардың жемісі деп ойлаймын. Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінің студенттері негізінен түрлі ұлттың өкілдерінен құралған. Осыған орай мұнда ағылшын, орыс тілдерінен бастап қытай, араб тілдеріне дейін оқытылады. Ал мемлекеттік тілді құрметтеу баршамыздың міндетімізге айналған дейді оқу ордасының басшылығы. Облысымыздағы аудандар, сонымен қатар қала мектептері. Қалада негізінен Шымкент қаласының мектептеріндегі қазақ, орыс аралас мектептерінің бітіруші түлектері білім алуда. Яғни бірінші курс пен төртінші бітіруші курс арасындағы білім алып жатқан жастар әртүрлі ұлт өкілдері. Біз соларға қарап, білдірген өтінішіне қарап, қазақ және орыс топтары деп екі тілде білім береміз. Басқосуға себеп болған тақырыптардың бірі міне, ол 5-ші, 7-ші, 9-ші, 10-ші және 11-ші сыныптарға арналған қазақ әдебиеті оқулығын филолог ғалым Қалыбек Сейдановтың таныстыруы. Тіл жанашырына Өзбекстандағы қазақ диаспорасы арнайы тапсырыс берген.